Мә, қандай керемет ауарая, иә, міне бұл Наурыз деген жаңа жылдың бастауы. Барлықтарыңызды келіп жеткен жаңа жылымыз Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Бүгінгі шығарылым дәл осы Наурыз секілді жаңа керемет шығарылымдардың бастауы болсын. Иә, бүгін бізде қонақта керемет әнші, менің бауырым, хитмен Мирас Жүгінісов және де оның көлігі Porsche Panamera. Жай Panamera емес, GTS. Кеттік. Майк Аркезет арнасы, мен Ерғазы Азымханұлы, біз бастаймыз. Қош көрдің, көптен күттік. Иә, түсіреміз бүгін қолымыз. Негізі біз Мираспен Porsche-ты алмай тұрып, ретро машиналарынан бастаймыз деп пландап жүріп, енді бұйырғаны осы екен, сіздер сұрадыңыздар. Біз Мирасты шақырдық қонаққа. Енді Мирас өзінің көлігін бізге таныстырып берсе деген ниеттеміз. Кеттік. Иә. Былай баста қатын толыққанда анықтау жасап шығу. 2014 жылғы машина Porsche Panamera GTS атмосферный двигатель. 440 аттың күші бар, 7 ступка. Мен үшін жүрісі өте, қалай айтсам болады, өте ыңғайлы машина деп айтуға болады. Өткені трассада жүрсең, повороттарға спокойно кіресің, 180-200-бен өзім кішкене қатты жүрген жақсы көремін. Және де любой жерде обгонға шығамын десең, ешқандай қиындық жоқ. Жол пол қызметкерлері көріп отыр негізі, полиция қызметкерлері. Жоқ, мен вообще жақсы көремін деп айтып отырмын да, бірақ үйтіп жүремін деген жоқ. Өзің ақталып қазірасы. Жақсы, қай жылғы көлік? 2014. 2014-те бұл 2009-дан бастап шыққан Panamera. Бұл рестайлинг түрі. Оның алдындағы кузовта спойлерінде кішкене несі болады. Айырмашылығы болады. Ол жақта спойлері кішкентай болып, былай қарай шығады да. Қазір оны көрсетеміз ғой. Ал жақта былай жанымен қанат сияқты шығады. Қанат сияқты шықты. Жалпы характеристикаларына айта кетейік, қанша литр жиді 100-ге? Жалпы бұл көлік қанша тұрады негізі? Қанша алдың сен, қазір қанша тұрады? Осының алдында негізі менде Мерс болған, 6.3 S-класс. Ол жақта енді күнде бензин құятын едім. 1.5 күн сайын бензин құятын едім. Ол жақта мен қазір өзі 85 литр ғой багы. Маған 5 күнге жетеді. 5 күнге жетеді, примерно 15 сондай жетеді. 15 литр жетеді. Негізі жақсы басқанның өзінде де. Зауыттың өзінің берген несі болады ғой, мәліметтері. Сол бойынша да бұл 15 литр жетеді деп берілген негізі. Соған сәйкес келеді дейсің ғой толыққанда, иә? Сәйкес келеді. Май жемейді деп сатып отсаң. Ол қай кезден бастап негізі осы Porsche Panamera күшті бола бастады, бәрі қызға бастады негізі. Ана өлеңнен басталды ма, или оған дейін бұл күшті машина болды? Жоқ, Porsche Panamera дейтін негізі бұл қалай айтылады? Скорости жақсы көретін жігіттер айдайды. Сосын Пантарез жігіттер айдайды. Пантарез жігіттер айдайды. Сосын бай әйелдер айдайды. Бай әйелдер. Неге ондай тоқтамға келді? Потому что сторис түрген әдемі да, значогымен. Porsche. Иә, мысалы көп нелерді, мысалы ВКонтакте болды бізде бұрында, сол кезде қараған кезде бүкіл фотоның астында цитата мен Porsche-ны сөйлеп тұратын еді. Артынан гүл салып қойды или мишканы салып қойды. Мен сол есімде қалып қойған ғой, бірақ ондай ой мен алған жоқпын негізі. Осы жерде сұрақ қоя кетейін, иә. Мысалы Porsche туралы айта кеттік қой. Осы Panamera қанша тұрса да, мысалы кеше иә біздің досымыз тағы да Құдай қаласа оны да көлігін түсіреміз деген ойдамын, ол егер көріп отырса Тұрар Алла қаласа мы едем деп қоясың ба? Иә, Тұрарды құттықтап қойсаңыздар болады, осындай Porsche алды. Бірақ оныкі не емес, иә? Или осындай ма GTS па? Жоқ, оныкі турбо. Битурба. Битурба. 4.8 битурба. 4.8 битурба. Сенде 440 ат, ода қанша ат? Ода бір 560 болады шығар. 560. Екен көру керек екен, жарыстырып, қаншалықты? Көргенде ол отып кетеді пәлі болады. Жоқ, қаншалықты деген ғой, қанша корпусқа деген сияқты. Барып дейтінді шақырып кішкене ары бері қылып жүр. Жалпы Porsche-тан басталды әңгіменің барлығы. Мысалы басқа Porsche-тар, Panamera емес, анау білесің ғой, Cayenne-тар. Иә, қалай бағалары бірден түсіп кетеді. Мысалы Cayenne-ның сәл жаңалары қатты қымбат тұрады да, ал 1-2 жылға ескілері қатты бағада төмен тұрады. Не себепті сол? Бұл Porsche-та да негізі солай. Бұдан 1 жыл төменгісі уже мысалға 16-18 миллионға, 20 миллионға да бар.
Мынаны сен қаншаға алдың? Қанша тұрады бұл жалпы қазір? Бұл 33-те 5 сондай сұрап тұр. Мен осы жылғылар 2014 жылғы. 33-те 5, иә? 33-те 5 ол максимум. Сонда бір жылғысы 10 миллион тастай сала ма сонда? 1 миллион тастай салады, потому что рестайлинг. Бұл сразу кузов кішкене өзгереді. Бірақ салонда ондай қатты өзгеріс жоқ. Рестайлинг қаншадан басталған? 2014-тен басталған ба? 2014-тен басталған, иә. 2013-тің соңы 2014. Сонда 2009 бен 2013 жылға дейін, яғни до рестер, олар 25 миллионның айналасында, ал 2013-тен жоғары рестайлдары олар 30-дан кете береді. 30-дан жоғары кете береді, иә. Бұл жақта менде пробегі өзі 49 мың болған кезде алдым. Жақсы. Рестайлинг жайлы айта кеттік. Енді қаны айырмашылықтарын көрсетші, рестайлинг пен до рестің. Не себепті 10 миллионның айырмашылығы көзге көрінеді? Бұл жақта 10 миллион дегенде негізі былай қатты былай қарайтын болсаң, өзің де білмейтін адам ажырата алмайды. Білмейтін адам ажырата алмайды деп айтуға. Келістер сияқты деші? Иә, мысалға да. Мұн жақта фар астында кішкене ғана ақ бар мұн линзаларында. Бұдан новыйында уже 4-ке бөлініп кетеді бұлар. Иә, иә, білемін. 4-ке бөлініп, иә, басқаша көрінеді. Тайкандарға ұқсап кішкене ғана дейсің ба? Иә. Салон жағынан ондай ешқандай айырмашылық жоқ. Негізі барлығы бірдей. Ал бисмилла деп салонға келдік. Салонмен таныстыр. Мына жақтың барлығы маған бір көзіме бір андай самолет па? Иә, самолетте отырғандай сезіледі. Айырбастың ішінде. Иә, мен басында өзім негізі қызығып жүрген кезде, анау не деген кнопкалар не бар екен, өзі бір басқа бір деме бар шығар деп ойлайтын. Бірақ сөйтсем, кәдімгі басқа көліктерде болатын, иә. Бар машиналарда болатын, сол заттардың бәрі осы жерде бар екен. Дизайн әдемі қылып, өзгеше қылып жасаған. Porsche негізі осындай панельдерін әдемі қылып жасайды. Сосын Porsche өзінің қалай айтсам болады, таңылғаны осы спидометрдің үш несімен ғой. Бесеу тұрады ғой осы. Иә. Аталайды. Блайнан. Панель ғой? Панельде, иә, приборда. Саймандар панелі. Иә, бесеу тұрады. Осымен адамдардың көбісіне ұнай бастаған осы нәрсе. Руль, салон. Мен бір кіргенде бүйтіп қарайсың, сіз алькантара деп айтып отырсың ғой, иә? Ана сөзге келеді екен, кожа, рожа, алькантара. Алькантара, сатуға күшті айтыла ма? Иә, кожа, рожа, алькантара, весь хром сохранённый деді. Осы рульді негізі көбісі қызығады екен. Осы руль, осындай рульға ауыстыруға тырысады екен көбісі. Бұл ана недегі сияқты, Мерседестердегі АМГ-ның нелері сияқты. Иә, бірақ та бұл жақта бұл гоночный сияқты боле. Бұны перчаткамен айдайды, потому что мынау алькантармен жасалған. Негізі киноларда көресің ғой, перчатка киіп алып, кожаны перчаткамен осылай айдайды. Кино деші, короче. Кино, иә. Бұл жақта салон сиденье бәрі алькантара, сондықтан да бұл жақта кондиционер жоқ, неге сиденьеларда. Тек қана ыстық емес па? Болады, ыстық кейде. Кейде ыстық болады, бірақ негізі жазда айдап көрген жоқпын ғой. Қыста нормально болды. Бас тіреуші жақсы екен, орындық. Бас тіреуші негізі. Орындық жалпы да ковштарға ұқсайды екен, иә? Нелер бар екен ау? Беліңді ұстап тұратын жаңа боковые поддержки дейді ғой. Бұл қысып өзіңе істеп алсаң құрмасың болады, иә, өзіңе ыңғайлы қылып негізі. Баптаулары бар дейсің ғой. Иә. Мына жақ аяқ жағын созсаң да болады. Онысы керемет екен. Онысы керемет, иә. Соның жерде выхлоптың ашып жабылатыны бар. Ол еще ашылып жабыла ма? Иә, дауысы кішкене жуандау. Ана бізде приор не андай бір приораларға салып алады ғой, андай өздері ше андай бір нәрсе салып қояды, и кнопкамен бүйтіп жайында тұрып басасың ше андай арбаттан нетіп тұрса кішкене грубыйғы, сол зауыттан қарасы. Негізі осы дауыстың өзі бір андай адреналин береді да. Мысалға мен өзім қатты естімей жүрдім, терезе ашылмай жүріп. Негізі терезе ашып жүрсем, қазір күн жылып бастады ғой, терезені ашып жүріп едім, дауысы шыққаннан сен баса бергің келеді екен да. Дауысын істей бергің келеді. Иә, бұрында ойлайтын едім, бұлар не үшін баса береді екен деп. Сөйтсем осы дауыс үшін кәдімгідей басқың келеді екен. Мына Porsche Panamera-мен бүйтіп светофорға келген кезде жаңағыдай андай бір 3-5 дейтіндер құтырмай ма деп бүйтіп көрек та көрек та дейтін. Негізі жарыса бермеймін, бірақ та андай өзім жүріп келе жатқан кезде түнде Alfa Romeo-мен кішкене ешкім жоқта бір басып қоясың дейсің. Қызығын көріп тұрмайсың. Жалпы алысқа қаланың шетіне шықтың ба мына көлікпен? Жоқ, шыққан жоқпын, бірақ та шыққым келіп жүр негізі. Бірақ бұған шығатын болсаң, тек Қапшағай сондай жерлерге шыға алатын шығарсың. Кішкене жолы жақсы, әлі ремонт болмай жатқан, асты тек кетеді өткен.
Клиренсі төмен ғой. Мына несі сағаты әдемі екен. Осы сағат секундомер мысалы 100-ге қанша жүретін осы сағат арқылы көруге болады дейді. Осы маған қызық. Осындай премиалды көліктердің барлығында сағаттар болады ғой. И ол сағаттар кімдермен андай коллаборациямен жасалған екен, сол қызық. Жоқ, көбісінде мысалға өздерінікі болады. Мысалы Porsche-ның Porsche дейтін сағаты бар. Иә. Rolls-Royce-та да Rolls-Royce-ның өзінің сағаты бар. Бірақ кейбір машиналарда болады, мысалы Mercedes-те Mercedes емес. Mercedes-те Ninka. Сол атын ұмытып қалып тұрмын, бірақ оларда Rolex сияқты бір коллаборация болады шығар деймін да. Не коллаборациялар негізі бар я машиналарда. Бұда бірақ өзінікі. Мына жақта Porsche-ке, Porsche-ның өзінікі. Сосын системасы бос. Бос екен. Ол өте жақсы. Музыкасы өте жақсы. Иә, бірақ мен арт жағын тыңдап көрген жоқпын, алда отырсам өзіме. Музыкасы жақсы, жақсы емес екен, оны сенің білесің, оны саған оны спорт. Маған өзіме ұнады, иә. Қатты да емес ондай, және де жағымды естіледі. Жағымды естіледі, мына жақта да төбе жағында да. Қанша несі бар, мынадай колонкалары. Ол жағын санамаппын, шын айтсам, бірақ та несі ме? Иә, санайтын болсақ 7-8 шығар. Жалпы өзіңе қолайлы андай спорттық көңіл күймен бірақ комфортты беретін комфортты береді. Я мен басында бірақ ойладым, мә бұл кішкене комфорт бермейді, күнде айдап шаршап кететін шығарсың деп. Қазір күнде жүремін, өзім әр айдан сайын рахаттанам. Адамдар қарап бүйтіп внимание ала ма, әлде бұлар көп па? Ондай қатты. Не үшін екенін білмеймін, бірақ өте көп қарайды жолда келе жатқан кезде. Бұл матовый түс па, осындай не береді, тартымды болып беретін, я. Бірақ қашан жүрсең де бәрі қарап өтеді осы машинаны. Мына артқы жағында дедің, я, бар айырмашылығы, хас спойлер қалай? Ол жақта бұның алдындағысы Doresta. Спойлер дейтін, былай қарай шығады, екі кішкентай болады ол. А мына жақта ол жанынан кіреді, қанат сияқты, и жанымен шығады осылай. И және де ұзындау болады осыдан. Бұл әдемірек көрінеді негізі, қатты білінеді былай бірге қойып көретін болсаң. Екеуін бірге қояды. Бірақ мынаны алып қоя салуға болады ғой, иә? Негізі рестайлинг қылғың келсе, я оның фарасын да, мынаны да ауыстырсаң болады. Иә, сонда фарасы мен мынау сын 10 миллион тұратын нәрсе ма дегенім ғой. Егер сен мысалы 10 миллионға ұтып, егер мыналар бір 2 миллион тұратын нәрсе болса, неге салып ала салмайсың деген сұрақ. Мысалы да, мысалы ғой, неде де 212-ройда да сондай ғой. Иә, иә. Анау фарасындағы сол қанаты үшін ғана. Мысалы, адамдар қызығады да, иә. Оның фарасы полный рестайлинг қоятын болсаң, 7 миллион қосасың сен үстіне. Полный рестайлинг жасап беріп саған. Ал жасалғаннан көрсін? Жасалғаннан көрі оригиналын алған мен үшін дұрыс деп ойлаймын. Басқа айырмашылығы жоқ, иә? Ондай қатты ешқандай айырмашылығы жоқ. Енді мына Porsche Panamera, иә, бәрі андай Panamera дейді, ана өлеңді оқып қойып, Акапелина деп, ана қыздардың барлығы сол ресең сияқты. Соны ақтайтын көлік пе жалпы, или ақтамайтын көлік пе? Ақтағанда мен мысалға бұл машинаны қалай алдым, тек қана майын ауыстырдым. Сосын лобовойының пленкасын ауыстырдым, оған дейінгі пленкасы кішкене сырылып қалған болатын. Және де не істедім мен? Болды, машинаны жуам, содан басқа түк істеген жоқпын. Түк істеген жоқсың, иә. Қазіргі таңда жүрісі қанша болды шамамен? 50 мың болды, 53 мың болды. 53 мың болды? 53 мың болды. Сонда 2014 жылдан бері 53 ақ мың жүрген, иә? Иә, машина соғылмаған, қалай алынды, сол кезде бастап осы пленка қойылған. Лобовойында барлық жерде пленкасы бар. Қазір көлік, айта кетейік, мені көріп тұрғандарыңыздай, өзінің андай зауыттан шыққан краскасының үстінен пленка жапсырылған, иә, винил. Иә. Мынау матовый қара. Негізгі өзінің негізгі өзінікі қара, иә, жай қара. Мынау мат қойылған бірақ, иә? Білмейсің қандай фирманы кеткен? Фирмасын білмеймін, сұраған жоқпын, бірақ та гарантиясы бар. Сосын мына жерде байқап қалдық, мынандай пленканың сырылған жері бар екен. Иә, бұны өзің сырып алдың ба, әлде осы? Жоқ, маған дейін сырылған, бірақ бұны гарантиямен жасап береді деді, бірақ оған әлі қолым жетпей жүр. Қолым жетпей жатыр, барып. Менде ой болған, бұны осыны жасататын болсам, және де полный ішіне де пленкалар қойып тастаймын деген салонға. Барлығын броне қылып па, сырылмасын секілді. Дисктар қанша қазір керек? Дисктарды қазір қарамасақ бірге мен мә мына жерде шишка пайда болды. Бұл шишка пайда болды, оны өзім істедім. Сосын мына жерде мынандай пайда болды. Қай жер жазылған? Өзім істедім дейсің ба? Бір қызық айта кетейік, Юсуп дисктің жанында отырған кезде бұның резиналарының өзі жазғысы болсын, қысқысы болсын 1,5 миллион тұрады екен, иә? Иә, ол бұны оған дейінгі айдаған кісі дейтін жақсы қараған және де ақшасын аямаған, бүкіл жердегі қай жерде обслуживаться етті, соның бәрі кәдімгідей несімен чектарымен бірге бәрімен көрсетіп берді. Сервистік кітапшасы бар дейсің ғой? Кітапшасы бар, иә. Өте жақсы. Қанша сомен мынаның дискінің несі размері? Қарадық па өзі? Қанша жазылып тұрған жоқ па?
R майда жазулар экен. Кичинтай болуп турган. Мына 295 35 R 20 20 диск экен. Мына калай жүрсө калай катты эмес ба? Мен негизи оган дейин ойлаган кезде, айдап көрмөгөн кезде мен муну катты жесткий болот деп ойлогам. Бирок да на удивление өтө мягкий машина болуп чыкты. Я, мягкий болуп чыкты. Жана бир жаксы пневма асты төмөн паркингка кирген кезде көтөрүп обязательно сүйтүп кирем. Пневмасын көтөрбө? Пневмасын көтөрөм. Пневмасын андай пневмасынын неси бар э, регулировкасы. Ясында. Все, жаксы. Тагы да кандай мына мисалы жана GTS кандай комплектация сенде? Комплектация толук эмес. Толук эмес. Менде почти полный комплектация. Менде не панорама жок. Панорама жок, ага. Ар карай ондай катта айырмашылыгын билмедим. Бирок да полный мен караган кезде тек гана сол немен панорама мен айырмашылыгын көрдүм өзүм, э. А былай толуктай билмейт экен. Бул 4.8 2014 жылгы налогу канча? Налогун алып төлөгөн жокпу? Билбейсиңби? Я, энди жакында алдым го. Налогун билбейм, бирок да менин баарлык машиналарымды санап карайтын болсак, бир нормально чыгып атсак. Мынанын ичинде кандай колдонбаган тагы да нерселер бар? Мисалы мен колдонбайм, мындай нерсеси бар экен, алып тастайтын эм, кызык эмес деген сыяктуу. Сосын тагы да кандай минустары бар мисалы? Турмайтын 30 миллиондук нерсе эмес го мынау деп айтатын. Минусу төмөн. Клиренси төмөн. Иә. Одан башка ондай нени көргөн жокмун. Минусун байкамадым. Минусун байкамадым. Басында мен фарс дұрыс жанбайды го деп андай жүрөдүм. Сөйтіп қап-қара пленка қойып қойған екен. Иә, ол пленканы алып, прозрачный ауыстырып жүрдім, содан кейін бәрі жақсы. Спортивный масштаб болғасын, оның клиренсі төмен болғанымен солай болу керек. Просто әңгіме жолда болып тұр ғой десең. Иә, сенде қозғалтқышың битурба-турба емес, жай 4.8. 4.8 атмосферадағы. Аха. 15 литр жиіктеді. 15 литр. Жүзге қанша секундта барады? Өзім енді көрген жоқпын. Үйтіп басып жүзге қанша апарады деп. Негізі бірақ Порстың бір ұнайтыны, ана жерде секундамермен бірге тұрады. Аха. Бірден көрсең ба? Бірден сол моментте сен басып көрсең болады. Онда көруге болады екен. Негізі көруге болады, бірақ бірге оны бір трассаға шығып көрмесек, қала ішінде қиындау болады сияқты. Керек емес. Керек емес. Керек емес. Оны көрсетпей қояйын. Оны көріп өзіміз. Негізі Мираста бір бұл ғана машина емес, иә? Бұдан басқа көліктері бар, неше түрлі ретро көліктері бар. Тіпті екеуміз бірінші ретро көліктерімізді алған кезде бірге алғанбыз, иә? Иә, мен өзімнің ретро көлігімді көрсеткен кезде Ерғазыға, ол да армандап жүреді сол кезде. Сол кезде желаниесі ашылып, бір мезеттерде бір момент. Иә, бір моментте екеуміз алып, мен өзіме хобби қатты ұнайды. Мен оны ешқай жаққа естіп көрсетпеймін, бірақ та қазір жинап, бәрін дұрыстап дайындалғаннан кейін. Негізі асықпай көрсетемін. Мирас өзінің көліктерін қалай жасап жатқанын, қай жақта жасап жатқанын көрсететін болса, ол мықты контент болар еді. Бірақ бұл ешкімге көрсетпеймін Мирас. Жай ғана өзі ана жаққа тиындарын төлеп қойып, анаған айтып қойып, мынаған айтып қойып, барлық нәрсесін жасатып отыр. Анда-санда ғана бүйтіп көрсетіп қояды, қалай болып отыр деші. Өзімді сөйтіп көремін мен. Оларды, иә. Барып тұрған кезде біреу Астанада, біреу Алматыда. Аха. Бірақ Алла қаласа болашақта сөйтіп өзіңнің бір ретро коллекцияңды жинап қоятын мақсатың бар, иә? Иә. Негізі өзім GDM-шікпін. Аха. Японский машиналарды қатты жақсы көремін, сондықтан да қазір менде Toyota Mark 2 бар. Алла қаласа содан кейін Skyline, сосын Supra-ны жинасам деген ойым бар. Неге онда Porsche Panamera алдың? Неге Nissan GT-R алмадың? Жоқ, GDM-шіктердің арманы прям патологы Nissan GT-R ғой. Маған жаңа Nissan-дар ұнамайды. Маған ескі Toyota-лар ұнайды, ескі Nissan-дар ұнайды. Жақында ескі Nissan алған болатынмын, өзің білетін шығарсың. Иә, иә, иә. Бірақ жаңа машиналардан қазіргі Toyota-лар ұнамайды. Маған 2007-ге дейін, 2006-ға дейінгілер ұнайды, және де жаңа Supra ұнайды. Енді Алла қаласа, мынаны сататын болатсаң, мына көлікті қаншаға бағалайсың? Білмеймін, бір 30 миллионға сатылса сатылатын шығар. Бұл бірақ жақсы сатылды дегеннің өзінде солай кететін шығар деп ойлаймын. Жыл өткен сайын бұл ескіре береді. Сататын уақыт келген кезде, сату ойыңа келген кезде біздің
Майкар кезетке келсең болот. Майкардың кез келген автосалонында бізде техникалық барлық диагностикасын жасап, сіздерге бағасын шығарып береді. Осы бағада біз сіздің көлікті ала аламыз деген секілді. Болды. Немесе Майкарға апарып, комиссияға қалдырсаңыздар 30 миллион дедім ба? 30 миллион деп қалдырып кетесің, олар өздері біледі қанша қосатынын үстінен, сөйтіп үстінен қосып, сатып саған 30 миллион теңгеңді шығарып беретін мүмкіндіктері бар. Оның барлығын қосымшаны жүктеп пайдалануға болады, иә? Жақсы, өте әдемі екен, маған ұнады. Енді болашақта бұдан кейін қандай көлік аламын деген ниетте отырсың? Toyota Supra новый. Болмаса новый Porsche алуға болады. Или болмаса купе Мерсе алуға болады, S-класс. Купе, S-класс, Мерсе. Қайсысына былай бүйрегің қатты бұрып тұр? Негізі ақшаның көлемінде. 30-ға сатсаң 30-ға алу керек қой менің сомаға да, иә? Жоқ, мен ойлаймын, мысалға сен бұл машинаны сататын болсаң, сен оны одан да жаңа машинаға алатындай болып сату керек. Ондай болсаң ғана сен бір орында тұрмайтындай өсу үшін, өзің бір өзіңе бір деме істедім деген оймен ауыстырсаң болады да. Ең бастысы көлік ауыстыру белгілі бір деңгейге жету дейсің ғой. Әр көлік өзінің бір деңгейінде дейсің ғой, статусында мысалы. Иә, сен бір машинаны көрдің, өзің қызығып жүрдің, саған ұнады. Тағы да келесі машинаны көргің келеді ғой, мысалға немістен кейін мен жаңа Toyota-ға отырып көрген жоқпын, Японияға. Бірақ Supra-ны өте қатты көзім көргім келеді, қарағым. Фотоларын бәрін көрген кезде өзім қатты қызықтым. Абылай, өзің бүйіріп көрген несеп көрген жасың ба, ұсынып көрген жасың ба, мысалы тұрғандарға андай Қазақстанда аз. Бірақ олар ауыстыра қояды деп ойлаймын. Олар ауыстыра қояды деп ойламаймын, иә. Иә, әкелетін болсаң, онда өзің ақшамен әкеліп өзің әкеліп көресің деп ше. Мына бізде енді көрермендеріміз арасында тек қана үлкен кісілер емес, кішкентай оқушылар да бар шығар. Солардың барлығы енді армандап осындай Porsche Panamera болса екен, мен ана армандап жүрген қызымның есік алдына осы көлікпен барсам екен деп жүргендер болса, мына жігіттер кілті осындай болады екен. Кішкентай Porsche мына. Қандай креатив, иә. Мына осындай кілт. Бірінші осындай кілтің болсын дегендер, осындай кілттерің болса, Алла қаласа осындай көліктерің болады деген ойдамын, иә. Бес ключ ой достықпын да. Ашық тұр ма машина негізі? Негізі ашық тұр, иә. Төртеуінде де болған қайсы нәрсе? Қолын салсаң өзі ашыла ма? Иә. Кайф, иә. Маған осы не қатты ұнайды система. Бұрында ана Lexus-қа мінген кезімде тоже болды ғой. Қатымнан қайта қайта шығарып қоямынды, бірақ бүйтіп қолым ұзаған кезде шық ашылып тұрады да, мен шығарып қоя беремін ше, келтіп қалды мынан. Сосын барлық жерде присоскасы бар. Төртеуінде, төрт есігінде. Төртеуінде де и багажникте де. Онысы жақсы екен. Қана отырып артқы жағын көрейік. Ең ыңғайсызы, менің көзімше ыңғайсыз жері ол арты. Неге десеңіздер, бұл жақта андай кішкентай жақты, бір тар жақты. Иә, көп адамды отырғызып алып, бір-біріне үстіне отырғызып алып қонаққа барамын деген әңгіме жоқ, өйткені ортада кәдімгідей бөліп тұратын андай консоль бар. Қараңыздар. Опс, мен отырып енді көрейін мен. Мынау оригинал карбон ғой, кәдімгі. Оригинал карбон өзінікі, иә. Иә, анау жасатпаған, иә, аквапленка, кәдімгі карбон. Мына артында отырсаңыздар, ыңғайсыз әрине, бүйтіп бір-бірінің үстіне отырғызуға болмайды. Бірақ бір адам отыратын болса, енді бұл зауыттан мына жаққа бір адам, мына жаққа бір адам деп 4 адамдық көлік болып шыққан ғой. 4 адамға кең деп ойлаймын негізі. Мынау кәдімгі алдынан, артында отырған алдынан еш айырмашылығы жоқ. Кәдімгі ана жақтағы, оң жақтағы дәл алдында отырған деймін, ешқандай айырмашылық байқап тұрған жоқ. Иә, бәрі сөйтіп айтады, мен бірақ өзім алда отырамын ғой. Мен бұны білмеймін де, шағымдамайды екен. Қандай екен мына жерге, міне қараңыздар, мына жерде опа не бутылка салатын, суыңызды ішіп отырып, сосын темекі шегетін, енді шекпейтін шығар жақты ешкім, иә, ондай шегетін, иә, менің машинамда темекі шегілмейді. Мына жерде зарядкаға тығып қоятын бар, басқа ондай анау айтар ештеңке жоқ. Бұл енді артқа адам керекті заттары болсын деп, иә, керекті заттары. Мына жерге де бір нәрсесін салып қояды да, бүйтіп кішкентай ғана кофесін ішіп отырады, иә. Кеттік алдына. Жақсы, бүгінгі шығарылым сіздерге ұнады деген ойдамын. Тағы да қандай қойылмай келген сұрақтар болса, сіздер міндетті түрде пікірге жазыңыздар. Мира сөзді пікірлерді оқып отырып, кейбіреулеріне бәлкім жауап беріп қалатын шығар, иә. Иә, әрине, көріңіздер, өте қызық болған сияқты деп ойлаймын. Сондықтан да машина өзіңізде қандай машина болды, мысалы Porsche-ты көрдіңіздер ма, өздеріңізге не ұнады, сонда айтып кетсеңіздер,
болашақта маған қандай машина жарасады сол жағын айтып көтсеңіздер. Маған да андай оңай болар еді. Саған Porsche жараспай тұр ғой дейдіңдер болса машинде. Жоқ, ондай емес енді. Болашақта осыдан қандай машина алатынды сіздермен бірге ақылдассам деген. Иә. Жасы мысалы біреу. Бірақ андай қымбат бірдеме айтып жүрмеңдер. Осыдан кішкене былай. Арық пе жаңда. Қатты өз кетпейтін бірақ кішкене. 34 миллион дейсің. Все, жақсы, Алла қаласа мықты машина бұйырсын. Рахмет. Сіздермен бірге болған мен Ерғазы, MyCar.kz арнасы әрқашанда осындай эксклюзив контенттер беруге дайынбыз. Мирас келгеніңе рахмет үлкен. Алла разы болсын. Келесіде Supra-ны алған кезде оны да түсіретін болайық, иә? Бұйырса. Қонаққа келіп. Ретро көліктерін қашан түсіреміз? Ретро көлік осы жазда 2-3 бұйырса уже бірге қойып, ортасына тұрып тұрып, иә? Бәрін бір моментте түсірсек, Алла қаласа. Все.